мәжіліс төрағасы ерлан қошанов ресей федерациясына ресми сапар аясында қазан қаласына барып татарстан республикасының раисі рустам миннихановпен кездесті спикер татарстан ресейдің жетекші өнеркәсіптік аймақтарының бірі және біздің еліміз үшін маңызды серіктес екенін атап өтті бүгінде қазақстанда татарстанның белді компаниялары өндірісін іске қосты тараптар ынтымақтастықты әсіресе жоғары технологиялар саласындағы серіктестікті кеңейту мүмкіндіктерін талқылады мәжіліс төрағасы осыған байланысты президент қасым жомарт тоқаев қазақстанды it мемлекетке айналдыру жөнінде стратегиялық міндет қойғанын жеткізді өз кезегінде рустам миниханов қазақстан мен татарстан it парктерінің әлеуетін біріктіруді ұсынды кездесу соңында татарстан раисы қазақстан басшылығының биыл астанада өтетін бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына шақыруын ризашылықпен қабылдады сапар барысында ерлан қошанов татарстан республикасы мемлекеттік кеңесінің төрағасы фарид мұхамедшинмен кездесіп қазақстан депутаттарының заң шығару жұмысы туралы айтып өз кезегінде фарид өз ара мәдени және туристік байланысты нығайтуға шақырды